Мәшһүрдің бесін бабасы Ұлытауды, бергі Ақжігіт бабасы Көкшетауды мекен еткен. Ал әкесі Көпей әулиелі Қызылтауды мекен еткен. Әрине, арғы жағы Қаракесек ру болса, Қызылтау орманшы күлікке ортақ орда болған жер. Ниет жетсе жер неге жетпесін, олар тату-тәтті тұрса керек. Алайда білім білағы не әруақ жетелеге Мәшһүрді 3 жасында тағдыр баянтауға қоныс аударуға себеп етеді. Бұл жайлы жылым қой тауық жылы мен 3 жаста, ғарыптық бұл жалғанда біздің баста. Айырылып ел жұртынан көшіп әкем, қыстаған қызыл ағаш, бұзау тасқа деп толғанғанда, бір жағынан кіндік кескен жерін қимайтындығында. Мәшһүрдің бар саналы өмірі білім теруге арналды. Сол арқылы өз туған еліне, халқына адал, қарыздарсыз, еңбек пұлсыз еңбек етті. Жеке басының қамын ойламай, жалпы ел бірлігін сақтау үшін зиялы қауымның бас қосуын көкседі. Неге тұлға болмақшы, ойланшы өзің, жұртта бақсып бір жалғыз жанған шала, деп ешкімнің елден ерек бөлінбеуін меңзейді. Мәшһүр айтады екен, егер мен байлықты ойласам, осы күнгі байлардың қайсысынан болсын асып түскен болар едім деп. Мәшһүрдің өзінен асып түскен баласы Әмен Ташкентте жауыздар қолынан опат болғанда Мәшһүр 63 жаста еді. Осы уақытқа дейін ел еркесі болып, қыс-қыстар қоныс, жаз-жайлар жайлауды ойламай, өз ел ішінде еркін шарықтаған Мәшһүр ауыр ойға батады. Бір шеті далба таушы, шідерді, құртты бойын еркін жайлап, қыстап күн кешкен Мәшһүр енді түп қазық болар жерді ойға алса керек. Осы жүрген жеріндегі ауқатты адамдардың бәрі де жандарынан орын ұсынып, тіпті басындағы үйлерін, қора-қопсыларында босатып беруге шейін ықылас етеді. Алайда Мәшһүр олардың біріне де тоқтам жасамай, үлкен баласы Шарапиденді шақырып алып, ат аунаған жерде түк қалады, бірақ жылқысыз жайсыз жерге жатпайды, көл-қоқысқа аунамайды, жел өтіні жусамайды. Ат аталмаған жігіттен ат аталған төбе артық деген мәтел тағы бар. Сен енді бір жерге орын теп, қыстау сал, жаныңа көрші қолаң жи, қонбас бұрын көршіңді сайла, ақ ниетті адал жанның бәрін бауырыңа тарт деп ақыл қоса. Әкенің қас-қабағына қарап өскен баласы, осы әкем не ойлап жүр екен деп, бұрын сырын іштей түйіп жүрсе керек. Жер жағдай қалай болар екен деп әкесінің шешімді пікірін білгісі келеді. Аз ойланған Мәшһүр, ойға бардым, қырға бардым, Бұхар бардым, Ташкент бардым, бірақ Төлебай бабамнан артық аруақты ел таба алмадым. Осы Елеман елін, жерін құт-құт деген екен. Байқап отырсақ, бүгінде бұл әлі шешілмеген жай. Мұнда үлкен философиялық ой түйіні жатыр. Сол сияқты Мәшһүрдің мүрдесі жерленген Ескелді қыстауы жұмбақ дүние. Кезінде Бұхарада медресені бітіргеннен кейін бірге оқыған мүриттестері, ұстаздары, достары Мәшһүрді қимай Балқашқа дейін шығарып салған екен. Сонда бізге Сарыарқадан енді Мәшһүрдей шәкірт келіп дәріс алмас деп жыласып айырылысқан екен. Міне Мәшһүрдің абыройлы білімі оны сол кездің өзінде Бұхарада тұрып қалуына мүмкіндігі барлығын аңғартса керек. Алайда Мәшһүр олай істемеді. Иә, жер жағдайы. Баласына сәл көз қиығын тастады да әрі қарай сөйлеп кетті. Осы елдің бәрі де жандарынан орын бергісі келеді, бірақ қоңсылықтың жөні келмес. Ана жақсы көк Бөкенбай мен жаман Бөкенбайдың екі аралығын жас қозғандар жайлап келеді. Тау түбінен едіге, Сараталары да келіп, ара-тұра жайлап кетіп жүр. Әртінде Ұры көлін шоңда тиіп қашты жайлау еткен. Ханым Шоқыдан әрі Ордабай құдығы тұр. Одан жалғас Қашай адыры тұр. Осы жерді қыс мекен еткен ешкім жоқ. Тәуекел етте Сарбұлақ басына қазық қақ деп бірден кесіп айтты. Бұл 1927 жылдың жаз еді. Мәшһүр ер жігіт туған жеріне деген сөзді аса ұнатпайтын. Ондайда сиыр болып кеттіңдер ме? Бұзаулаған жеріне қайра қашып баратын дей келе, адамның басы Алланың добы деген сөзді жиі айтады екен. Міне сол доп Ескелдіге қарай домалағалы тұр. Айналасы 2 жаздың ішінде бұл жерге 7-8 ошақ басы орын тепті. Қыстаққа Мәшһүр Есі келді деп жаңа атау берді. Кейін келе бұл жер Ескелді атанып кетті. Сөйтіп жас жан жағын жайлау етіп, күз күзек етіп, өмірінің соңына дейін табан аудармай отыра береді.
Мәшһүрде белгі көп, оның еңбек мұрасын бір төбе қып жиып қойып, тек күнделік өңіріне үңілсек, әрі қызық, әрі жұмбақ емес пе? Өз мүрдесін жадағай ашық қойғызып, 40 жылға шейін шіріп білінбесіне серт кеткен адамды бір ғана қазақ ел емес, бүкіл әлемнен іздестіріп көрейікші. Иә, мәшһүрдің қонысы жұмбақ қоныс, философиялық жұмбақ қоныс.